Күні кеше өткен баспасөз конференциясында Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Абай облысы бойынша департаментінің 2023 жылға арналған қызметінің қорытындылары мен ағымдағы жылға арналған жоспарлар баяндалды. Баяндама негізінен 5 блокқа бөлінді. Олар тауар нарықтарын талдау, сондай-ақ тергеулерге шығарылған хабарламаларға, бұйрықтар мен 2024 жылға арналған жоспарларға бөлінген болады. Сегодняшняя пресс-конференция будет посвящена итогам деятельности Департамента агентства по защите и развитию конкуренции. Жалпы 2024 жылға арналған жұмыс жоспарына сәйкес өнім нарықтандырған бәсекелестік жағдайында 7 талдау ұсынылған. Мұнай өнімдерін сақтау, сымда тіркелген интернет, құс етінен көтерме сату, мектепке дейінгі және мектептегі білім беру, спорттық және шығармашылық тапсырыстар саласындағы ақпараттық қызмет көрсету, күкірт қышқылын сату, астық қабылдау кәсіпорындардың қызметтері. Мұнай өндеу және тасымалдау болып табылады. Сонымен қатар 2024 жылға акциялардың 50% астамы мемлекетке тиесілі. 54 мемлекеттік кәсіпорынның заңды тұлғалардың және үлестес тұлғалардың қызметіне мониторинг жүргізу жоспарын бекітті. Жүзеге асырылатын қызмет түрлерін құру, кеңейту және өзгерту кезінде. Сондай-ақ монополияға қарсы органның келісімі алынған қызмет түрлерін жүзеге асырады. Және де облыста тауар нарықтарына шығудағы бар кедергілер қарастырылатын болады. Кейінірек жергілікті немесе республикалық деңгейде олар жоя бастайды. Кедергілер жөніндегі кеңестің іс-шара аясында 2023 жылдың қорытындысы бойынша кеңестің 13-ші отырысы өткізіліп, оның барысында облыстық деңгейде 4 кедергі орнатылып, жойылды және департаментпен 2 кедергіні тізімге енгізу берілді. Одан әрі жоюға арналған кедергілерді қарастыратын болады. Осы кеңес аясында облыстағы тауар нарықтарын шығудағы бар кедергілер қарастырылады. Кейін жергілікті немесе республикалық деңгейде оларды жоюға болады. Куриного яйца, молока, кефира, хлеба, сливочного масла, риса и муки. Осымен брифинг өз соңына жетіп, журналистер өз көкейтесті сауалдарына толығымен жауап алды. Еркенсайт Қожа, Әлібек Қауысбеков, Арлан Сақов, ТВ-6, телеарнасы.